С вами канал Натля. Сегодня у нас экспериментальный выпуск. Очень интересный ТВ-шоу «Арзан Психологтар». Первый выпуск. Возможно, кто-то из вас слышал и уже знает. Это стендап-комики, которые решили притвориться дешевыми психологами и решать проблемы людей. С помощью этого, я думаю, мы можем прокачать наш язык, слушание, восприятие на слух и реально понять, как вживую в жизни носители разговаривают. Кеттек. Если вам понравится, напишите в комментариях, будем побольше такое снимать. Вдохновилась с английского YouTube, где разбирают, например, интервью, подкасты, речи знаменитостей, певцов, артистов и так далее. И у нас, к счастью, тоже начали выпускать очень интересные проекты, подкасты. Вот, сондықтан бүгін біздің алғашқы этап. Все еще над форматом работаю, не могу понять, какой удобен, но давайте начнем с этого. Кстати, вот айна называется, то есть переводится айна как зеркало. Айна, зеркало. Также еще называют, например, имя девушки могут так назвать. Дисклеймер нам не важен, начнем сразу. Ассаламу алейкум, қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Это қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Добро пожаловать. То есть, когда к вам в гости приходят, вы также можете сказать қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Қош келдіңіздер. Добро пожаловать. Бұл арзан психологтар жобасы. Это бұл арзан психологтар жобасы. То есть бұл это арзан дешевый психологтар. Во множественном числе психологи, жобасы. Жоба это проект. То есть это проект дешевые психологи. Жобасы. Бұл жобада біз сіздердің жеке проблемаларыңызды талқылайтын боламыз. Психологтар жобасы. Бұл жобада біз сіздердің жеке проблемаларыңызды талқылайтын боламыз. То есть в этой программе, в этом шоу мы будем разбирать ваши личные проблемы. Личные проблемы — это жеке проблема. Личная проблема. Жеке проблема. Жеке проблемаларыңызды, ваши личные проблемы талқылайтын боламыз. Будем обсуждать, разбирать. Біз сіздердің жеке проблемаларыңызды талқылайтын боламыз. Біз енді Руслан екеуміз тыңдап. Біз — это мы, если что. Знаете, пока уровень непонятный, но постараюсь переводить все. Біз енді Руслан екеуміз стендап комик болғаннан кейін біз екеуміз проблемаларға көптеген күліп қараймыз. То есть он говорит, из-за того, что мы с Русланом стендап-комики, мы смотрим на проблемы шутя, легко. Буквально күліп қараймыз — это күліп қарау. Смотрим с улыбкой. Күліп қарау. Смотреть с улыбкой, да. А без күліп қараймыз. То есть мы смотрим с улыбкой с точки зрения стендап-комиков. Біз сіздер айтқан проблемаларды талқылағанда күлкілі етіп талқылауымыз мүмкін? Біз сіздер айтқан проблемаларды талқылағанда, когда мы будем обсуждать проблемы, которые вы будете говорить, мы можем, то есть, обсудить, что я сказала? В общем, когда мы можем обсудить, да, в шуточной форме, и сейчас он скажет. Немесе — это или, вот так. Немесе или наоборот вообще ушықтырып жіберуіміз мүмкін. То есть наоборот вообще можем, как сказать, усугубить, наверное, сделать хуже.
ушықтырып жіберуіміз мүмкін. Сейчас я напишу, насколько я правильно слышу. Ушықтыру. То есть ушықтырып жіберуіміз мүмкін. Можем усугубить, ухудшить ситуацию. Вообще ушықтырып жіберуіміз мүмкін. Себебі біз қандай психологтарымыз? И он говорит, себебі біз қандай психологтарымыз? Себебі это потому что біз это мы. Қандай, какие психологтарымыз? Потому что мы какие психологи? И тут отвечает Біз қандай психологтарымыз? Арзан. Арзан это дешевый. Да, давайте переслушаем с начала. Қош келдіңіздер, бұл арзан психологтар жобасы. Бұл жобада біз сіздердің жеке проблемаларыңызды талқылайтын боламыз. Біз енді Руслан екеуміз стендап комик болғаннан кейін біз екеуміз проблемаларға көптеген күліп қараймыз. Біз сіздер айтқан проблемалар. Кстати, тут көптеген, например, на многие, то есть көптеген, вот так, көптеген проблемаларға. Он говорит көптеген проблемаларға, то есть на многие проблемы мы смотрим с точки зрения комика. Көптеген күліп қараймыз. Біз сіздер айтқан проблемаларды талқылағанда күлкілетіп талқылауымыз мүмкін, немесе наоборот вообще ушықтырып жіберуіміз мүмкін. Себебі біз қандай психологтарымыз? Да, и тут идет заставка, но и следующий фрагмент. Кімде қандай проблема бар ма? Давайте сперва послушаем, переведем и снова послушаем. Кімде қандай проблема бар мүмкін бөліскісі келіп жүрген? Как будто бір мужик айтқысы келіп отқан секілді бір проблема. Энергетика сезіледі да, бір үлкен адам қолы саусағы бүйтіп қойды. Все, давайте послушаем. Кімде қандай проблема бар? Кімде қандай проблема бар? Кімде қандай проблема бар? Кімде қандай проблема бар? У кого какие проблемы есть? Кімде қандай проблема бар? Давайте я тут сделаю хоп. Кімде қандай проблема бар? И тут хоп. Бөліскісі келіп жүрген. Мүмкін бөліскісі келіп жүрген. То есть он говорит, мүмкін, возможно. Почему не удалилось? Мүмкін, возможно, бөліскісі келіп жүрген. Как обычно, мүмкін бөліскісі келіп жүрген. То есть, кімде қандай проблема бар? Мүмкін бөліскісі келіп жүрген. У кого какие проблемы есть? Возможно, которыми он хочет поделиться. Мүмкін бөліскісі келіп жүрген. Возможно, хочет поделиться. Он, она, неважно. Тут, я так полагаю, у меня не умещается. Вот. Следующее. Айтқысы келіп жүрген. То есть айтқысы, айту это говорить, айтқысы келіп жүрген. Дословный перевод это как жүру это ходить, жүрген ходящий когда-то, а айтқысы келіп жүрген, то есть ходит и хочет сказать. То есть хотел бы сказать. Айтқысы келіп жүрген. Хотел бы сказать. Рассказать, скорее, правильно будет. Хотела бы рассказать. Айтқысы келіп жүрген. Бір как будто бір, то есть бір как будто один мужик айтқысы келіп отырған секілді бір проблеманы. Как будто какой-то мужик хочет рассказать свою проблему. Бір как будто бір мы не будем переводить. Мужик айтқысы келіп тұрған секілді, то есть по видимому, насколько я чувствую, мне кажется, вот секілді. Как будто бір мужик айтқысы келіп отқан секілді бір проблема. Энергетика сезіледі да, бір үлкен.
И он говорит тут, энергетика сезілет дәбір. Энергетика сезілет. Энергетика сезілет дәбір. То есть специально да, то есть да, то же самое, как когда мы типа просим дополнительное подтверждение. Это вообще русское слово, да, я. Но «сэ» — это уже казахское слово, да. Энергетика сезілет дәбір, то есть вот чувствуется какая-то энергетика, да? Угу. Энергетика сезілет та бір үлкен адам қолы. Үлкен адам. Үлкен адам. То есть буквально перевод большой человек, но в нашем случае это взрослый. Кто это? Адам қолы саусағы биттой. Бит қолы саусағы битто. То есть бит қолы это вот так рука. Бит. Напишу вот так. Бит қолы. Вот так рука. Так. Саусағы биттой. Саусағы биттой. Саусағы битто. Саусағы. Саусақ. Палец. Битто сделала вот так. Буквальный перевод это как-то так по смыслу. Битто. То есть так не пишется никогда. Но говорит. Ну, мы так говорим, но не пишем. Битто, ситто. То есть буквально сделал так, сделал и так. Вот. Я напишу даже. Вот так пишется. Этак или эдак. Сделал так, сделал и так. В общем, то так сделал, то и так сделал. Как-то так. Сізде қандай проблема? Сізде қандай проблема? Так, сол не будем переводить. Сізде қандай проблема? Сізде қандай проблема? Какая у вас проблема? Сізде қандай? Сізде қандай проблема? Какая у вас проблема? Қандай проблема? Жалпы Так, до этого момента давайте снова переслушаем. Как будто бір мужик айтқысы келіп отқан секілді бір проблема. Энергетика сезіледі да бір үлкен адам қолы саусағы биттой. Сізде қандай проблема? жалпы материалдық проблемалар шешілген. Угу, уже новая часть начинается. Давайте какой-то фрагмент тоже сперва послушаем, потом дальше пойдем. Это мы берем, чтобы не мешало, и начнем. Материалдық проблемалар шешілген көбісі. А начинается тут. Sorry. Жалпы материал Жалпы, то есть в целом, в общем, это как вводное просто. Жалпы, вот, в общем. жалпы Жалпы. материалдық проблемалар шешілген көбісі. Шүкір. Угу. Так, давайте тут. Жалпы. Жалпы. В целом, в общем. Так, переслушивать не будем, достаточно простое слово. Материалдық проблемалар шешілген көбісі. Материалдық проблемалар шешілген көбісі. То есть многие материальные проблемы решены. Шешілген. Запишу именно это. Решены. То есть и задача какая-то в математике может быть решена. То есть есеп шешуі табылды, например. Решение задачи нашлось. Есеп шешуі табылды. Шешілген, решены. Вот. Материалдық проблемалар шешілген көбісі. Шешілген көбісі. Еще тут есть. Давайте тоже напишем көбісі. Многие. Көбісі, многие. Шешілген көбісі. Шүкір. Угу, шүкір. То есть, угу, шүкір. Тут нам говорят, точнее, ведущий говорит, угу, шүкір. Угу, это, ну, угу. И шүкір. Шүкір. Буквально, слава Богу. Спасибо, деген сияқты. Шүкір. Жасөспірім балдарым бар. Так, жасөспірім балаларым бар. Жасөспірім, жасөспірім. Подростки. Подростки. Жасөспірім, подросток. Или даже
молодое растущее поколение, буквально жас, өспірім, растущее поколение. Жас — это возраст, өсу — это рост, жасөспірім — это вот растущее поколение. Ну, подросток. Жасөспірім балдарым бар. То есть есть дети-подростки. Жасөспірім балдарым бар. Угу. Өсіп жатыр. Өсіп жатыр. То есть растут. Вот растут. Өсіп келе жатыр. Будет в письме слышится как өсіп жатыр. Өсіп жатыр. Өсіп жатыр. Жатыр. Өсіп жатыр. Вот растут. Растут. Подрастающее поколение. Өсіп жатыр. Тіл табысу кішкене. Так. Тіл табысу кішкене. И у него такой вот. Тіл табысу. Находить общий язык. Тіл табысу. Находить общий язык. Кішкене. Немного. Тіл табысу кішкене. То есть находить общий язык немного. И он сейчас скажет, что... Тіл табысу кішкене қиындау болып жатыр. Сіздің жасыңыз нешеде? Вот до сюда вот давайте возьмем. Тіл табысу кішкене қиындау болып жатыр. То есть қиындау болып... Вот все театр у нас. Все идет. Келе жатыр — это идет буквально. Қиындау болып келе жатыр. Пишется так. Вы слышите? Қиындау. Қиындау. Вот это. Болып. Л и нету. Боп келе жатыр. Или даже театр. Қиындау болып театр. Қиындау болып театр. То есть становится трудно находить общий язык, он хочет сказать. Қиындау болып жатыр. Сіздің жасыңыз нешеде? И тут ему говорят: сіздің жасыңыз нешеде? Сколько вам лет? Сіздің жасыңыз нешеде? Не знаю, это надо переводить? Ладно. Сіздің жасыңыз нешеде? Да. Найди он. Сіздің жасыңыз нешеде? 40-та. 40-та. Угу. Он говорит 40-та. 40-та. Что переводится как 40. 40-та. Балаларыңыз 17-16. Балаларыңыз 17-16. Угу. Балаларыңыз 17-16. А детям 16, 17-16. 17-16. Балаларыңыз 17-16. Балаларыңыз 17-16. Балаларыңыз 17-16. То есть детям 16-17. 16, 13, 14, 13. И он тут говорит 16, 14, 13. То есть 15, 16, 16, 16, 14, 13, 14, 13. Ладно, давайте запишем. 16. Да, он говорит. 16. Где это? 16, 14, 13. 16, 14, 13. 16, 13, 14, 13. Угу. Ертелініп кетіпсіз ғой, әке. Ертелініп кетсіз ғой, иә. Ертелініп кетіпсіз ғой, иә. То есть вы рано поженились, да? Ерте үйленіп кетіпсіз ғой, иә. То есть вы рано поженились, да? Ертелініп кетіпсіз ғой, әке. Мен ол нормально, мен де мысалы бір мужик. Ол И вот тут он говорит, ол нормально. Это нормально. нормально, мен де мысалы бір мужикпен сөйлескім келмейді қалды. Менде бір мужикпен сөйлескім келмейді қатты. То есть ол нормально, это нормально. Ол нормально. Это нормально. Угу. Нормально, мен де бір мужикпен сөйлескім келмейді қалды. Менде бір мужикпен сөйлескім келмейді қатты. Менде, по сути, менде бір мужикпен сөйлескім келмейді қатты. Я тоже не особо хочу разговаривать с каким-то мужиком. Ну, условно.
Ну, они же стендап-комики. мысалы бір мужикпен сөйлескім келмейді қатты. Ну, и по реакции понимаем, что всем шутка зашла. Давайте переслушаем с самого начала. Окей. Дисклеймер пропустим. И... Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Бұл арзан психологтар жобасы. Бұл жобада біз сіздердің жеке проблемаларыңызды талқылайтын боламыз. Біз енді Руслан екеуміз стендап-комик болғаннан кейін біз екеуміз проблемаларға көптеген күліп қараймыз. Біз сіздер айтқан проблемаларды талқылағанда күлкілетіп Я забыла тут субтитры оставить, и поэтому тут только вот кімде қандай проблема бар осталось, но я думаю, вы можете перемотать. талқылауымыз мүмкін, немесе наоборот вообще ушық Вот это уберем. жіберуіміз мүмкін. Себебі біз қандай психологтарымыз? Себебі біз қандай психологтармыз, потому что мы какие психологи? Арзан, дешевый. Теперь вы на всю жизнь запомните, что Арзан — это дешевый. Да. Next. Кімде қандай проблема бар мүмкін бөліскісі келіп жүрген, айтқысы келіп жүрген. Как будто бір мужик айтқысы келіп отқан секілді бір проблема. Энергетика сезіледі да, бір үлкен адам қолы саусағы бүйтті ғой. Сізде қандай проблема? Жалпы материалдық проблемалар шешілген көбісі. Шүкір. Жасөспірім балдарым бар. Өсіп келатыр. Тіл табысу кішкене қиындау болып келатыр. Сіздің жасыңыз нешеде? 40-та. Балаларыңыз 17-16. 16, 13, 14. Это почему я цифрами написала? 16, 13, 14, 16, 13, 14. Вот. Ертелен кетісіз ғой, 8-ге. Мен де, ол нормально, мен де мысалы бір мужикпен сөйлескім келмейді қатты. Итак, на этом эпизод закончен. Наш тестовый вариант. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите в комментариях, снимать ли побольше. Мне кажется, в принципе, можно, да? Можно, но с форматом я пока не особо разобралась. Пишите также в комментариях, как вам удобно, неудобно. Все принимаю. Всем пока. Курскиче. Изучайте казахский.